Менің есімім Құлмамбетова Диана Назымқызы. Ұлтым әзірбайжан. Қазақстанда өмір сүріп, қазақ тілін үйренуге ерекше қызығушылық таныттым. Бүгінде қазақша еркін сөйлеймін және бұл тілді үйренгеніме мақтан тұтамын. Тілді үйрену арқылы мен жаңа достар таптым. Қазақ халқының салт-дәстүрін, мәдениеті мен тарихын тереңірек таныдым. Қазақ тілінде сөйлеген сайын өзімді қоғамның бір бөлшегі ретінде сезінемін. Мен үшін қазақ тілін білу үлкен мүмкіндік. Қазақ тілінде еркін сөйлесу күнделікті қарым-қатынасты жеңілдетеді, білім алуға, қызметте өсуге және жаңа ортаға тез бейімделуге жол ашады. Ең бастысы, қазақ тілінде сөйлегенде адамдардың ықыласы мен құрметін сезінесің. Сондықтан барша жастарды қазақ тілінде сөйлеуге шақырамын. Қазақша сөйлеу заман талабы ғана емес, бүгінгі күннің тренді. Тілді білу құрмет, ал қазақша сөйлеу мақтаныш.